Қостанай облысында 23,5 мың адам ковидке қарсы вакцина салдырды. Дәрігерлердің айтуынша, қазір өз еркімен келіп, екпе алып жатқандар көп. Бүгінде өңірдегі 31 медициналық мекемеде 62 егу кабинеті жасақталған. Қажеттілік туындап жатса, олардың санын 150-ге дейін көбейтуге мүмкіндік бар. Ал әзірге келгендерді қабылдап үлгеріп жатырмыз, дейді жауапты мамандар. Облыс орталығындағы 4-ші емханада ғана күніне 50-60 адам екпе салдырады екен. Өткен аптада Қостанайға 13 мыңға жуық вакцина жеткізілген. Айдың соңына дейін препараттың тағы 45 400 данасы әкелінеді. Алдым, оны қорқатындымы жоқ, ешкім мені міндеттіріп жатқан жоқ. Қазір әр жерде осында ауру болатқасын, енді салу керек. Осы аурудың таратпауын жолы, ол вакцинасы істеу керек. Адамдар келіп жатыр, алдын ала жазылып жатыр. Барлықтарында ынтасы жақсы. Өйткені коронавирусты ең бірінші уақытта жену үшін коллективті иммунитет керек бізге, ең біріншіден. Ол үшін 50-60%-тен астам халық вакцинация алу қажет.